Аймақта жол көлік оқиғалары азаймай тұр. Осыған орай облыс аумағында апаттарды болдырмау мақсатында жедел алдын алу іс-шарасы жүргізілуде. Полиция инспекторлары республикалық және жергілікті маңызы бар тас жолдарға шығып, көлік жүргізушілерінің құжаттарын тексерді. Ағымдағы жылдың 5 айында облысымызда жол көлік оқиғалары 9,2% құрады. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда төмен көрсеткіш болғанымен көңіл көншітпейді. Жолда жүру ережелерін өрескел бұзу үйреншікті әдетке айналып барады. Оның сыртында адам өмірі тұрған ескеріп жатқандар аз. Жол көлік оқиғаларын болдырмау мақсатында полиция қызметкерлері рейдтерге шығып, құжаттарын тексеруді жалғастыруда. Сейчас на территории Республика Казахстан проводится оперативно-профилактические мероприятия «Безопасная дорога». В связи с этим останавливаем, проверяем. Документы можно еще? Басты мақсат – жол қауіпсіздігін сақтап, адам өміріне араша түсу. Темір тұлпарларын тізгіндеген жүргізушілер қала көшелерінде желмен жарысып, жүйткігенді тыймай тұр. Құжатсыз көлік жүргізу, немесе ішімдік ішіп рөлге отыру деректері де жиі кездеседі, дейді полиция инспекторы. На 5 месяцев текущего года. Осы жылдың 17 мамыры мен маусымның 17-сі аралығында өткізіліп жатқан жол қауіпсіздігінің алдын алу шарасында 7000-нан астам көлік жүргізушісі жол жүру ережелерін өрескел бұзғандығы анықталды. 167 көлік жүргізушісі ішімдік ішкен күйінде рөлге отырып ұсталды. Сол себепті көлікті тізгіндегендерге жолда жүру ережелерін бұзбауды ескертеміз. Жол қауіпсіздігіне арналған жедел алдын алу іс-шарасы маусым айының 17-сіне дейін жалғастырылады. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.